Ешқандай сот реформасы болған жоқ. Мұрынқы, екі бейліктен да қату бүгінгі сот системасы үшіндай бұзылды. Мен ойлайым, менімше ұшу соттордың өзін пачқасы мен алпар қамаш керек қа. Ал кейінгі соттор ойлан отырған болыш керек та, ақ үйден чалауы, көк үйден чалауы, ақ чеверебі мен мұйзамсыз жасасам, мен сөз түрді жауапкершілікке тартылам деген ұшындай түшінікті кіргізіш керек. Ал кірмейсен сот системаны ұлдаш қиын. Жаңғындай адбор, тигіден өтіш керек, бұдан өтіш керектен барын тоқтатыш керек. Сотту же ел шайлай тұрған қылыш керек екен, 100%. Же 100% парламент шайлай тұрған қылыш керек екен. А бірақ, егер де сот мұйзамсыз чечім қаул алғаны анықталған болса, ал сот сөзсіз түрді ошол мұйзамсыз біреуіні қамаған болса, ошол сұроктан екесе қамала тұрған жауапкершілік кіргізіш керек. Мен ойлайым, азыр ертелі кешпе азылқы биліктіндағы ұшырып бүтеді. Ұшырып бүткеннен кейін, қайсы ғана саясатшы ол болсын, елдің арасында сөз үшіндай, бүгінгі іштеп атқан соттордың көпчілігі қамалыш керек. Жауапкершілікке тартылыш керек. Себеп дегенде сот системасы бұл елі жоғары жақ айтады, же болмаса коммерция ол бүтті де. Мұны оңдамай сайын мамлекет оңалбайды. Азыр сот чечпейді де, жоғары жақты көрсет. Қандай мәселе болмасын, жоғары жақты. Жоғары жақта 2-3 ер құл бар, алар биліктің айтқанын, осылар жеткіріп тұрады, контролдап, осы негізіне ғана шешіліп қалды.